Сәлем баршаңызға, бүгін сіздермен осында жеңіл және өте дәмді әдемі көрінетін салат жасаймыз. Салат қызыл қылжадан, және де рукладан, және сыр фетадан тұрады. Жасалу жолы өте жеңіл, міндетті түрде жасап көріңіздер, және каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен бізге қажет болады грецкий орех, оны ұсақтап турау қажет. Келесі қызыл қылша, оны сіз духовкада пісірсеңіз болады, болмаса ыстық суда пісіріп алу қажет. Қатты ұсақ емес, және қатты үлкен емес, бірақ төрт бұрышты қылып турайсыз. Келесі сыр фетта, оны да төрт бұрыштеп тұраймыз. Алдын ала жуып, кептірілген рукколы. Ал енді соусын дайындайтын болсақ, бізге лимон согы қажет болады, және зайтын майы, және қара бұрыш, және ақ түсті бальзамический уксус, өте аз мөлшерде, және бір қасық бал. Барлығын жақсылап араластырамын, және де құйып шығамыз. Ал енді салатты жинай берсек болады, ең бірінші рукколан саламыз, оның бетіне қызыл қылжаны, одан кейін барып сыр фета, және грецкий орех. Сіздерге ұнады деген ойдамын, міндетті түрде жазып көріңіздер. Келесі кездескенше, сау болыңыздар!